Бастаңыз. Құрметті мынау ертеңгі мына Алғи атамыздың әруағына беріліп жатқан көкпарға келген шабандоздар, атбегілер, қонақтар, мынау Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп жатқан қонақтар. Құдай қаласа, мына салымды официальный конвертке салып біттік. Мына салымды жаңа хабарла деп мына ағайындар айтып жатыр. Бірінші пар 200 мың барып аласыз, 200 мың теңге келіп аласыз. Одан кейін 10 парға дейін 100 мыңнан алып тұрамыз. 50 мың ат егесіне, 50 мың палуанға. Сөйтіп 10 пар бітеді. 10 пардан кейін бұл жерде 15 минут, 20 минут антракт бар екен. Антракт біткеннен кейін екінші ондықтың бірінші пары барып аласыз 500 доллар, қайтып келіп аласыз 500 доллар. Содан стабильный ары қарап 100 мыңнан кете береді. Жетінші, сегізінші, тоғызыншы, 10-шы пар қасына 100 мың бір кілемнен қосылады. Төрт пар. 20 пар кетті ма? 20 пардан кейін 15-20 минут антракттан кейін үшінші ондық кетеді. Үшінші ондық пардың бірінші пары 300 мың теңге барып аласыз, 300 мың теңге келіп аласыз. Одан кейін стабильный тоғызыншы парға дейін 200 мыңнан аталады. 200 мың барып аласыз, 200 мың келіп аласыз. Тоғызыншы пардың баруы төменгі мәреге. Өгіз бастаған 900 мың теңге. Қайтып келіп аласыз, 300 мың теңге болады. Соңғы, яғни өгіз өлді салым, барып аласыз 500 мың теңге, қайтып келіп аласыз 500 мың теңге. Құдай қаласа, құрметті азаматтар, мына Алғи атамыздың әруағына беріліп жатқан көкпарға аман есен келіп, аттарыңыз құламай, салымды болып, елдеріңізге аман есен жетуді біз тілеулеспіз. Құдай қаласа, осындай той бәрімізге жұғысты болсын, қазақ елі жайнап жасап, тек Құдай қаласа, ынтымақпен, ауызбіршілікпен, тек тойларда жақсылықта, аманшылықта кездесейік. Той, той құласын. Ал, енді